Енді түрлі макроложи кәсірлерінің қошышы ва қайрысына көріп шығамыз. Бірінші мысал, 5 тақсын 6 қошы, 3 тақсын 4-ні қысаблаймыз. Бұны үшін біз кәсірлерінің қошышыда дәсілер ұмуми макроложи тапағымыз. Ұмуми макрож 6 ва 4-ге, яғни макроложиларге бөліна деген сон болыш керек. 6 ва 4-ге бөліна деген сонлар 12, 24, 36 ва хаказа чексиз көп. Масалан, уларнинг ичидан биз 12 ни олайлик. 12 ни махрожи 12 ҳосил қилиш учун биз биринчи касрнинг сурат ва махрожини 2 га кўпайтиришимиз керак. Яъни 5 кўпайтирув 2, 6 кўпайтирув 2. Қўшилиб. Махрожи 12 ҳосил қилиш учун икинчи касрнинг сурат ва махрожиларини 3 га кўпайтирамиз. 3 көпайтыру 3, 4 көпайтыру 3. Нәтижеде біз көйдегі кәсірлерін қосып қыламыз. 10 бөлу 12, қошу 9 бөлу 12. Үшінде қылып, 2-де кәсіріні, берілген кәсірлеріні, еңбісінің топшыны біз бір қыл мақыражылы кәсірлеріні қошышке орып келдік. Бұны юқарда көріп шықтық. Бұнда кәсірлеріні қошу үшін сұратына сұратыға қошамыз. 10 қошу 9. Махрожини есе өзгеріксіз өзамыз. 12. Үшінде қылып жауап. 19 бөлім 12 болады. Бұны құйдегі ше тез бәжарып шықшымыз сау мүмкін. 6 ба 4-ге бөлімдеген сау. Масалан, 12. 12-ні өзамыз берге. 12-ні 6-ге бөлсек, 2 шығады. 2-ні берге өзамыз. 12-ні 4-ге бөлсек, 3. 3-ні берге өзамыз. 5 көпайтыру 2. Қошу, 3 көпайтыру 3. Тен, 10. Қошу 9, бөлі 12. Оқалдаған 19, бөлі 12. Басып қыламыз. 6-ге ва 4-ге бөлінді деген солдар чексіз көп. Біз олардан 12-ні алдық. 24-ні алсек, нема болады? 24-ні ғам алышымыз мүмкін. Келелер 24-ді көрейдік. 24-ні қасыл қылыш үшін 6-ні біз 4-ге көпайтырышымыз керек. Үшінші сұрат махрожини 4-ге көпайтырамыз. 5 көпайтыру 4. 6 көпайтыру 4. Бұрда махрожини 24 қасыл қылыш үшін 4-ні 6-ге көпайтырышымыз керек. 4 көпайтыру 6. Бір вақытта сұратына қам біз 6-ге көпайтырамыз. Нәтижеде бұрда 20 бөлу 24, қошу 18 бөлу 24-ні қасыл қыламыз. Яна бір қыл махрожини кәсірлерін қасыл қылдық. Бұл үші сұратына сұратыға қошамыз. 20 қошу 18, 38 бөлу 24. Енді кәсірін сұрат ба махрожини 2-ге бөлішіміз мүмкін, қысқартырышымыз мүмкін. 38-ні 2-ге бөлсек 19, 24-ні 2-ге бөлсек 12. Яна біз 19 бөл 12 нәтижені қасыл қылдық. Одатта, ұмуми махрож қанша кішік болса, шында қысаблашылар шынша кәмірау болады. Одатта, ұмуми махрож сипатыда махрожиларының екі олынады. Бұрда солдар нисбатан кичик болгандыгы сабабли біз озаки топтик умуми махрожини. Агар махрожилар каттароқ солдар бўладиган бўлса, у ҳолда умуми махрожини топиш учун махрожиларнинг экугини топамиз. Масалан, 18 билан 24 га экуг. Куйдагича топиларда 18 2 кўпайтириб 3 квадрати 24 мурабосга тенг. Экугини топиш учун бу ерда қатнашган дараза кўрсатгичлари 2 ning darajasi 2 ta qatnashyapti. Birinchisida 2 ning darajasi 1 ga teng. 2 ning katta darajasi
2 darajasi 3, 3-chi darajada qatnashyapti. 3ning darajalari, birinchisida kvadrat, ikkinchisida 1. Katta darajasi birinchi ko'paytmada qatnashyapti. Demak, bu sonlarning ekugi 2ning 3-chi darajasi ko'paytiruv 3ning 2-chi darajasi, ya'ni 72 ga teng bo'ladi. 72 hosil qilish uchun 18 ni biz 4 ga ko'paytirishimiz kerak. Demak, birinchi kasrning surat va makrajini 4 ga ko'paytiramiz. 5 ko'paytiruv 4, 18 ko'paytiruv 4. Ikkinchi kasrning makrajida 72 hosil qilish uchun 24 ni 3 ga ko'paytirishimiz kerak. 24 ko'paytiruv 3, 7 ni 3 ga ko'paytiramiz. Natijada 20/72 qo'shing 21/72 kasrlarni yig'indisini hosil qilamiz. Mana bir xil makrajli kasrlarni hosil qildik. Yana bir xil makrajli kasrlarni qo'shish usulidan foydalanishimiz mumkin. Surat suratga qo'shiladi. 20/21 makraj 72 joyida qoladi. Teng 20 ni 21 ga qo'shsak 41. Bu 72. Demak, mana bu kasrlarning yig'indisi 41/72 ga teng bo'ladi. Endi ayirish amallarini ko'rib chiqaylik. Endi turli makrajli kasrlarni ayirishni ko'ramiz. Birinchi, mana bu misolni ko'ramiz. 5/18 - 7/24. Demak, bu holda ham yuqoridagi kabi umumiy makraj topiladi. Umumiy makraj 72. 72 ni 18 ga bo'lsak 4, 72 ni 24 ga bo'lsak 3, 5 ko'paytiruv 4 20, 7 ko'paytiruv 3 21 teng -1/72 va minusni o'rtaga yozamiz. 1/72. Mana bu holda birinchi o'rindagi minusni suratga chiqarib yozamiz. -5/18 qo'shing 7/24. Endi bularga umumiy makrajni topamiz. Umumiy makraj, ya'ni 72. 72 ni 18 ga bo'lsak 4, 72 ni 24 ga bo'lamiz 3, -5 ko'paytiruv 4 -20 qo'shing 7 ko'paytiruv 3 21 -20 qo'shib 21 1 ga teng 1/72. Demak, bu holda javob 1/72 bo'ladi. Bu holda ham birinchi o'rinda yozilgan minusini suratga chiqarib yozamiz. -5/18 - -7/24. Umumiy makraj 72 bo'ladi. 72/18 4 ga teng, 72/24 3 ga teng, -5 ko'paytiruv 4 -20, 7 ko'paytiruv 3 21, -20 - -21 - 41 (72) teng -41/72. Shunday qilib, bu misolning javobi -41/72 ga teng bo'ladi.